Амансыздар, құрметті тыңдарман. Бүгін сіздермен латынша оқы, латынша жаз бейне дәрістер циклын жалғастырамыз. Назарларыңызға жазудың қызметі деп аталатын дәрісті ұсынамыз. Осы дәрісті түсінген кезде жазудың неліктен ауызша сөзді дәлме-дәл қайталап таңбаламайтындығы туралы білімдермен танысасыздар. Ең алдымен жазу не себепті пайда болған деген сұраққа жауап іздеген ғалымдар оны ең алдымен сол жазу пайда болған қауымдастықтағы экономикалық қатынастарды реттеу үшін туғаны туралы мәліметтер өте көп. Бұл өздеріңіз білесіздер, көне қос өзен мәдениеті дәуірінде біздің заманымызға дейін 2000 жыл бұрынғы кезеңдегі өмір сүрген халықтардың ішінде алғашқы дыбыстық әріптік жазудың жүйесі пайда болған. Міне осы кезеңнен бастап бүгінгі күнге дейін қазір дамыған деген озық деген барлық тілдердің жазу жүйесі мықты қалыптасып үлгерді. Оның мықты қалыптасқанының күші сондай, тіпті қазіргі адамзат баласының санасында ауызша тілдің жүйесі мен жазба тілдің жүйесі мүлде бөлек екі түрлі формада өмір сүріп келе жатыр. Енді жазу қандай қызмет атқарады деген сұраққа тіл танушы ғалымдар зерттеу жүргізе отырып, оның негізгі мынадай қызметтерін көрсетеді. Ең алдымен жазу аргументтік қызмет атқарады. Яғни нақты дәлелдер келтіріп ойыңызды жеткізем десеңіз, оны міндетті түрде хатқа түсіресіз. Екіншіден, жазу ой жасамдық қызмет атқарады. Бір қызығы, сіз өзіңіздің басыңызда туған ойды жазуға түсірген кезде ғана оның қандай аяқталып, қалай басталып тұрғанын көре алады екенсіз. Үшіншіден, жазу жадылық қызмет атқарады. Ауызша айтылған сөз ғасырлар бойы сақтала алмайды, ал хатқа түсіп тасқа басылған сөз ғасырлар бойы әбден сақтала алады. Төртіншіден, жазу кумулятивтік қызмет атқарады. Кумуляция дегеніміз сол жазуды қолданған ұлттың ғасырлар бойы жинаған білімдерін келесі ұрпаққа жеткізіп отырады. Төртіншіден, жазу коммуникативтік қызмет атқарады. Яғни дәл қазір, дәл осы жердегі коммуникацияға да ауызша сөз сияқты жазу өз қызметін көрсетеді екен. Оған қазіргі қолдарыңыздағы WhatsApp, алуан түрлі құрылғылар мен жазу арқылы дереу пікір алмасу, сөз алмасу процесін мысал ретінде келтіруге әбден болады. Сол сияқты жазу тілтанымдық қызмет атқарады. Яғни қандайда бір тіл жүйелі болуы үшін оның жазбаша формасы болуы керек. Егер ауызша формада ғана дамыған тіл болатын болса, оның әлі де жүйеленбеген мәселелері өте көп деп пікір шығаруға әбден болады. Сонымен бірге жазу тілді нормалаушылық қызмет атқарады. Тілде нормалар болмаса, ол тіл жалпы халыққа ортақ бола алмай қалады. Яғни нормасы жоқ тіл әдеби формада дамымай қалады, ал ондай тілді қолданатын ұлттың қоғамдық өмірдің барлық саласындағы дамуына тежеулер көп болады. Міне, сондықтан біздің әдеби тіліміз даму үшін, әдеби тіліміз болуы үшін, яғни оңтүстіктің қазағы солтүстікті, батыстың қазағы шығыстың қазағын еш мүдірмей аз уақыттың ішінде не сөйлеп тұрғанын танып біліп дітін орындай алу үшін біздің тілімізде нормалар жүйесі болу керек. Осы нормалар жүйесін қалыптастыратын жазу соған өте үлкен қызмет атқарады. Сонымен бірге жазу ой жасамдық қызмет атқарады. Яғни ойды сыртқа шығарады. Осы тұрғыдан келгенде мынандай бір тұжырып айтатын қорытындыға келеміз. Сонымен жазудың негізгі мақсаты ауыздан шыққан сөзді дәлме-дәл әрбір дыбысын көрсетіп таңбалау емес. Жазудың негізгі мақсаты санада туған ойды немесе сөйлеушінің дітін неғұрлым аз таңбалар жүйесі мен соғұрлым сол тілдік қоғамдастыққа таныс болатындай ықшам түрде жеткізу. Сондықтан жазудың ішінен барлық біздің дыбыстарымызды түгендеп іздеу, немесе грамматикалық формаларымыздың көріністерін түгендеп іздеу негізінен дұрыс емес. Жазудың негізі мақсаты неғұрлым аз таңбамен, соғұрлым түсінікті түрде ойды жеткізу. Және сіз жазған кезде сол ойды оқитын адам осы оқу процесіне өзінің ұзақ уақытын және энергиясын кетірмеуі тиіс.
тиіс. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Келесі дәрісте кездескенше сау саламат болыңыздар.